әлемнен бірер ақпарат дүйсенбіде украина әуе қорғанысы күштері ел аумағында отыз ирандық дронды атып түсірді владимир зеленскийдің сөзінше пилотсыз аппараттардың көбі киев аспанда жойылған соңғы алты күнде украина ресей тарапынан үш мәрте әуе шабуылына ұшырады зеленскийдің айтуынша қазір бахмуд төңірегінде қиян кескі ұрыс жүріп жатыр мұнда басымдық жергілікті әскерде ал он айға жоқ уақытқа созылған қарулы қақтығыстан ондаған мың адам қаза тауып миллиондаған украиналық үйін тастап кеткен